жаңа ғасырдың дарынды тұлғасын қалыптастыру жолында аянбай еңбек етіп келе жатқан Гүлсінай Орынбайқызы, жүрегімен қалаған мамандықтың иесі. Жоғары санатты мұғалімнің 28 жылдан астам ұстаздық жолында алған асуы мен жеткен жетістіктері көп. Астана қаласының нөмір 76 мектеп лицейінде еңбек етеді. Білім берудің жан-жақты инновациялық әдістерін қолдана білетін ізденімпаз, жаңашыл ұстаз. Балалар, жылдамдық дегеніміз не? Біз заттың уақыт бөлігінде өтетін қашықтық. Қашықтықты табу үшін кім айтады? Уақытын көбейтеміз. Сол қашықтық. Өмірде қайда пайдаланамыз? Мысалы біз далаға қарағанда машиналар жүріп өтеді. Олар 80 км сағатына жүру керек. Иә. Мысалы біз ауылға барамыз. Оның қанша сағатта, қанша километр жүру керегін анықтаймыз. Білімдіден не пайда, білгенің көпке айтпаса. Үйреткенен не пайда, қайырымы қайтпаса деп ұстаз Ахмет Байтұрсынұлының айтқаны менің өмірімде мәңгілік ұстаныма айналды. Менің міндетім жеке тұлғаны жан-жақты дамыту, білімге деген сенімін нығайту, оқуға қызығушылығын оятып, ынтасын арттыру. Оқу мазмұны мен тәрбие әдістерін жаңарту бағытында оқушыларға сапалы білім мен саналы тәрбие беру. Мен өзімнің таңдаған мамандығымды мақтан етемін. Балалардың бақыты деген не? Қалай түсінесіздер? Балалардың бақыты ол ана. Кәне, Төрежан. Балалардың бақыты ол біздің достарымыз. Басқа елдерде соғыс болып жатыр. Біздің елімізде тып-тыныш, күнім жарқырап тұр. Гүлсінай Орынбайқызы білімді, әдемі, сұлу, өзі бәріне сабақ жақсы үйретеді. Біздің екінші анамыз сабақты жақсы үйретеді. Өмірде күлімдеп жүреді. Мұғалім болу қандай қиын қадірлі, үлгі-өнеге таратушы әділі, өзін емес шәкірттерін ойлайды, анамыздай өзіміздің кәдімгі. Шаршадым деп әсте қабақ шытпайды, әр сабағын пысықтайды, нықтайды. Жаны сұлу мұғалімнің сабағын өзі жаман балағана ұқпайды. Ұстаз ана, сіз арқылы біз жетілеміз. Гүлсінай Орынбайқызы, біз сізді жақсы көреміз. Ұстаздың мектептегі әр күні ерекше, бір-біріне ұқсамай. Жаңа білім шаңырағында оқытқан алғашқы бастауыш сынып Қарлығаш түлектерінің 29 оқушыларынан 26-сы бейімделген сыныптарда оқиды. Ұстаз үшін ең бағалы сыйлық өзі тәрбиелеген балаларының ел азаматы атануы. Біз ол кісіден өте үздік оқушы болып шықтық. Бізге сабақты жақсы үйретіп жүретін. Гүлсінай Орынбайқызының бізге айтар 4 қағидасы болған. Ең біріншісі ол денсаулық, ал екіншісі денсаулық бар жерде тазалық бар дейтін. Ал үшіншісі ол тәрбие бар жерде білім бар. Гүлсінай Орынбайқызы біздің мектебімізде бастауыш сынып мұғалімі ретінде жұмыс істеп келеді. Еңбек өтілі 28 жылдан астам, барлық осы жұмысын шәкіртті оқытуға, шәкіртті тәрбиелеуге арнап келеді. Өте білгір, мамандығын жетік меңгерген, өз пәнін өте жақсы жоғары деңгейде білетін ұстаздарымыздың бірі. Гүлсінай Орынбайқызымен біз мақтанамыз. Ал Гүлсінай Орынбайқызы өзінің шәкірттерімен мақтанады. Балаларының да жетістіктері өте көп. Зерде ғылыми жобалар сайысында Гүлсінай Орынбайқызының 2-ші сынып оқушысы жүлделі орынға ие болып, бізді бір қуантты. 4-ші сынып оқушысы пленарлық жиында да сөз сөйледі. Қай сабағына кірсең де, ол сабағы ашық сабақ деп айтуға болады. Тұнып тұрған тәлім тәрбиеге толы сабақ. Осы алғашқы білім саласын аттаған сәттен бастап, менің тәлімгерім Гүлсінай Орынбайқызы. Ол кісі әрқашан жарқын жүзімен, жылы сөзімен маған демеушілік көрсетіп келеді. Тәлімгерімнің ықпалымен қалалық бастауыш сыныптар арасындағы жас мамандар сайысында ұстаздық еткен жалықпас атты байқауда 2-ші дәрежелі дипломмен марапатталдым. Мен өз тәлімгерімді мақтан тұтамын. Ұлттық құндылықтарды құрметтейтін және салауатты өмір салтын ұстанатын, бойында ұлтжандылық қасиеті бар тұлғаны тәрбиелеу. Биылғы оқу жылында
отбасына байланысты отбасы алтын діңгек тақырыбындағы тәрбие сағатын жоғары деңгейде өткізілді деп атап айтуға болады. Мектепішілік шараларға сынып жетекші бар ынтасын қойып, ата-аналармен бірлесе отырып, көптеген шараларды тиімді ұйымдастыра біледі. Ұлымның ұстазы, Гүлсінай Орынбайқызы жай педагог емес, психолог. Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейді. Сондықтан да біздің әрбір қазақ балапандарымыз, құлыншақтарымызды тәрбиелейтін, біздің ұстаздарымыздың да әрбір берген тәрбиесі жүрекке қонымды, санаға сіңімді болса, үйде ата-анасы уайымдамаса, әрине біздің сол жалпы тек қана ол ел емес, келіп жатқан қаншама ата-аналардың алғысы ол кісіге орасан зор. Сондықтан Гүлсінай Орынбайқызы, бәлкім сіз мені қазір көріп отырсаңыз, сізге жалынды сәлем, рахмет. Мұғалім мектептің жүрегі, Гүлсінай Орынбайқызы мұғалімдік мамандықтың шыңына жетіп, ұлағатты ұстаз атанып жүрген өте тәжірибелі 76-шы мектеп лицейдегі ұлағатты ұстаздардың бірі. Жалпы Гүлсінай Орынбайқызының еңбегін тек қана 76-шы мектеп лицей қабырғасында ғана емес, Астана қаласының бірнеше мектептеріндегі еңбек жолдарынан көптеген ата-аналар, көптеген педагог әріптестері жоғары бағалай алады. Қаланың түкпір-түкпірінен, қаланың шалғай шет жақтарынан болса да, осы Гүлсінай Орынбайқызына біз арнайы келдік, қайтсек те сол кісінің сыныбында оқимыз деген ата-аналардың талабы болады. Кез келген уақытта ата-аналар тарапынан әртүрлі бір келіспеушіліктер болып жатады. Гүлсінай Орынбайқызы сол жағдайларда әрбір баланың білім деңгейін нақты критерийлермен дәлелдеп, ата-ананы сол бағаның дұрыстығына, беріліп жатқан білімнің дұрыстығына сендіре алады. Көмегі арқылы өзінің де шығармашылығын, педагогикалық әрекетін дамытып жүрген жас мамандарымыз да бар. Ол кісі әрбір баланың ерекшелігін ескере отырып, сол оқушыларын күн сайын, апта сайын, ай сайын, жыл сайын белгілі бір деңгейге көтеруді көздейді. Сондықтан Қазақстан Республикасының барлық білім беру мекемелерінде Гүлсінай Орынбайқызы сияқты қазіргі заманауи талаптарға сәйкес, білім беру саласындағы реформаларға сәйкес өзі ізденіп, әрбір ісіне жауап бере алатындай педагог қызметкерлер көп болса, біздің болашағымыздан кемел болатынына сенеміз. Тек қана педагог ретінде емес, өте жақсы сыйлас әріптесіміз ретінде, ана ретінде, әже ретінде, жалпы адам ретінде барлығымыз бағалаймыз. Абай атамыз бір ғана қуанышым бар, ол менің балаларым деген екен. Бақытты отбасы бұл Гүлсінай Орынбайқызының өміріндегі ең маңыздысы. Өз отбасының ұйытқысы, тірегі, жүрегі. Сендер менің байлығым, балаларым, үміт еткен мақсатым, бар арманым. Мен жетпеген шыңдарға сендер жетсен, орындалар өмірде бар арманым. Сендер үшін бақыт жолын іздегем, келешектен үмітімді үзбегем. Сәбилерім азамат боп өсет деп, бұл өмірдің қиындығын сезбегем. Сендер менің ашылмаған гүлдерім, сендер менің тынышсыз бір түндерім. Әрқайсына бақыт тілеп Алладан, алдарынан ақ күн тусын күндерім.